Жігіттер, Айшуақ біліп қоймасын, дұрысты айтын. Типа деген, біз тауып алдым бір жылдан кейін, типа зат қылдық ДНК бойынша дегендей, түсінесіңдер ғой. Все, болды, есігін қағамын мен. Так, ютуб хаустың есігін қағайын. Е, қайсысы мынау? Ассалаумағалейкум. Тоқта, есік, тоқта, ашайын да, қашыңдар. Тандам мен. А, мынау Айшуақ мына жақта жүр екен ғой. Ассалаумағалейкум. Не болды? Не қылып? Кім мынау? Кім? Так, достар, даусымды өзгертіп алайын. Так, қазір. А, а. Ой, ой, ой. Кім мынау? Кімсіңдер? Түрің ұқсайды екен біреуге. Сәлеметсіз ба, Дейлин деген сіз ба? Дейлин деген? Жоқ, мен емес, менің досым ол. Үйде емес. Не қылды? Біз Дейлин деген досыңыз ба, соның досын, баласын тауып алдық. Қумашы, қайда баласын? Дейлинде бала жоқ қой, жасы 15-те. Біз бір жыл бойы осы баланы тауып алған болатынбыз, бір жыл бұрын. Осы баланың ДНК-сын тексеріп, документтерін бәрін қарастырып, осы Дейлин дегеннің баласы екенін таптық. Я, қалай сонда? Жоқ, ей, қума, сенбеймін мен Дейлин. Біздің ақпараттар бәрі нақты, біз деген бұны бір жыл қарастырдық. Доказательство бар ма? Сіздер дәл қазір келіп маған біреудің бейтаныс баланы тастап кет. Біз оны ертең біз бағуымыз керек болады ғой. Мінекей Жасы документі. кәмелетке толмаған, ондай нәрсені түсінбейміз да ғой. Кән. Ершат Оразбайұлы. Аты кім мынаның, баланың аты? А, мына жақта жазылып тұр екен ғой. Бекзат дейді. Бекзат Ершатұлы. Жоқ, қалай сонда ұқсас? Точно дұрыс тексердіңіздер ма? ДНК-сын полностью қарадық біз, иә, осы бала. Е, Бекзат, сен кім баласың? Мә. Папа. Папа, ей, жоқ, ей. Папа. Папа, папаң емеспін мен. Папа. Ей, папаң емеспін. Папаң келеді қазір кешке, жүр. Папа. Все, жақсы онда, ей, сау болыңыздар. Егер бұл бір бөле болса, өздеріңіз келген болып шықса. Папаң жоқ, ей, кет, жүр. Давай, сен жүре тұр үйде, маған шығарып Так, салып. кіріп кетейінші. Так, достар, мен қазір дауысымды тексеріп алайын, типа нормально өзгерді ме екен. Так, йо, тоқта, тоқта, ну, бала. Так. Мә. Все, достар. Все нормально, достар, қазір Айшуақты алдаймыз. Так. Ей, А, кім? Бекзат. а. Ей, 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 сындырасың, сындырасың, ей. Сындырасың, сындырасың, түс, түс. Түс. А. Түс, ей. Ой, а, ойбай, аяғым. Ей, жылама. Бекзат, отыршы диванға. Отыршы. Ей, жасың қаншада сенің? Сөйлеп білесің ба? 2. 2? Ё-моё, луста. Еба, Дейлин сонда 2 жыл бұрын жүр ма? Еба, 13 жасында ма? Е, шық, е, столдың астынан. Ана жақта папаң документтері тұр, ана. Шық, папаң сабақтары анау. Ертең сабаққа кетеді папаң. Папа? Иә, сенің папаң. Ей! Болды, все, саған конец, папаң сені айырады. Папа, Сен папаң, мен емеспін сенің папаң. Папа. Мен емеспін деймін. Кет, жүр, саған тамақ ішесің ба? Тамақ, қарның ашқан жоқ па? Папаң емеспін мен сенің. Каша, каша. Каша? Е, біздің үйде каша жоқ. А, Ей, тупой. Құр. Мә, сорпа іш. Здоровый образ жизни. Или хлопья жеме. Хлопья же бол. Жейсің ба, хлопья ма, әлде мынандай Ә. сорпа ма? Или мынандай Несквик. О, Тура папаңа тартқан екен. Дейлинде хлопья жейтін еді. Жүр, Маша Медведь қосып берейін ба? А? Папаң да Маша Медведь жақсы көретін еді. Жүр, папаның комнатасын ұнамайды көрсетейін мен. Маған. А, Маша ұнамайды мен ма? аю деген плагиаттар. А, иә, иә, иә. Танисың ба сен ол плагиаттарды да? А. Тупой екенсің сен. Ке, отыр А. қолыма. Кел, көтер. Е, өзің шығар маған. Міне, мынау сенің папаң бөлмесінен қара. Бас саған ұқсай ма, ана? Маған? Иә. Папа. Мен емес, ей, жынды ма, кетші бар. Мынау, міне, сенің папаң бөлмесі осы. Папаң ютуб түсіреді сенің, популярный. Ана ютубта Айшуаққа пранк істейді деген сенің пап. Абайла бұған, тиісіп жіберме. Ей! Тупой! Тигр. Тигр. Ма, мен сияқты ма? Мына екіншісін қойып қоя салайын былай. И абайла, ана күміс кнопканы абайла. Өте ценный ол. Міне, в общем, осындай папаның бөлмесі деген, папаң келу дейді Дейлинға. Мен Дейлинға звондайыншы мен. Қазір звондаймын сен папаңа, сөйлесем. Так, анау маған звондайын деп жатыр, так. Өтірік телефон Күте тұр, алған. звондап келейін. Менің даусым өзгермепті ғой мағандан бері. Алло? Так. Алло? Ау, не болды, Айшуақ? Ей, Ершат, қаяқтасың сен? Түсінбедім. Қаяқтасың? Қаяқтасың болған, қаладамын. Е, короче, қазір күтші, менде мына жақта адамдар келіп жатыр. Қазір күтші емес, Ершат, важный нәрсе. Не зат, айта бер. Сен балаң келіп тұр. Тек кетші, қайдағы бала? Кәдімгідей бала. Е, жындысың ба? Асым 15-те ғой. Білмеймін ғой. Түрі сенен алмайды. Қазір, қазір, күте тұрыңыз. Е, ладно. Кеше тез. Е, бара алмаймын мен га. Бара алмаймын емес те. Видеосын жіберемін саған, қара. Мен суретке түсіріп алайын. Все, ватсабыңа жіберемін, қарап көр. Давай. Мынау кім, е? Ұқсай ма саған? Е, білмеймін, күтші, қолым бос емес. Өзім звондаймын. Тез, тез, тез. Е, қойшы, е. Қойшы деймін. Аттың кім еді? Бекзат. Басын қатыра бер, қаяқтасың? Қаяқтасың? Я на любой комната. Ё-моё. Е, тиіспеші компьютерлар. Қым... Не қылдың, е? Белгі бер. О, Тиіспе, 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 тиіспе. Бекзат, тиіспе, Бекзат. Бекзат жақсы бала. Тиіспе. Мә, жүр, Маша о, Маша деп прям не көресің? Қосып беремін, жүр. Планк. Планк? Папаңның каналын көресің ба? Жүр енді, папаңның қосып берейін. Так, қой, мен бөлмеме кіргізе қояйыншы, опасный мен кіресің. Е, ма. Не? Не көресің? Ай, ойнайсың ба? Ойнай бер соны. Ё-моё. Намай. Лақтырмаса, ей. Вертолет. Салам. Ой, тупой! Сен отыршы, ә, креслоға отыршы, мен саған пранк қосып берейінші, пранк дей ма? Дейлиннің каналына кіріп. Все, кел, отыр да көре берші. Осы сенің папаң каналы. Анау ішінде жүрген оранжевыйдағы менің атым Айшуақ болады, Айшуақ көке дейсің. Братишка. Е, братишка емес е. Е, в смысле братишка? Укол саламын қазір, е. Укол саламын қазір көтіңге. Шын айтамын. Ойнама. Көке, көке. Мына уколды көрдің ба? А? Көрдің ба деймін, мынаны қара, мына столға қоямын міне. Мына уколды. Де, осыны саламын қазір саған. Бұзық болсаң. Түс тез. Түс тез. Салма. Түс. Салма? Салайын ба әлде? Әкел, е. Әкел бер. Бол тез. Е, как точно салып жіберемін укол, е. Ойнама. Ойнама демей. Бекзат, ойнама. Түс тез ана полкадан. Құлатқан ал осы ютуб деген жоқ. Құлатсаң бар ғой, таяйсың. Түс тез. Бол. Е, ешек полиция бағана ана екі ағаға беріп жіберемін га полиция. Беріп жібер. Ә, бәрекелді. Сауап, сауап. Жылау. Отыршы, жүрші тыныш бір орында. Укол салып жіберемін мен қазір шынымен. Жүр тез. Түріңді ұрайын. Ершатқа ұқсаған бәле. Түсті, анан қара, ана дәу сенің папаң ғой, дәу. Папаң. Ей! Мынаны қара, е. Түсіп кетесің, е. Түсіп кетесің. Тыныш жүр, тыныш жүр. Бекзат, тыныш жүр. Бекзат. Ля-ля, ай-ай, Бекзат, ай-ай. Айшақ өзің өтіп. Ку-ку. Бекзат, ку-ку. Кукушка. Тыныш, е. Тоқта, тоқта, тұрайын да, тұрайын да. Ей! Ей! Бекзат, таяйсың қазір, е. Сен білесің ба, көкеңнің аты да Бекзат қой. Ей! Қақтан Тупой Бекзат! Несі папаңа ұқсаған отмороз, жүр тез үйге. Укол саламын қазір, е. Жүр тез. Болды, түсе ал. Тауып қалма анау. Е. Ё-ма, тауып Кім қалған өтіп, ғой. Айшақ өтіп тастады. Ё-моё. Больницаға апару керек ананы. Кім өлтірді? Айшақ өлтіріп тастады баланы. Анау тірі ма өзі? Биіктен құлап кетті ғой. Кім жатып қояйық? Отырғызу керек қой машинаға. Так, Роллс Ройспен больницаға. Тұр, е! Тұр, отыр. Отыр, жүр больницаға. Жүр. Нормально, Бармаймын деген несі? нормально. Нормально? Точно ма? Е, нормально болсаң болыпты. Тыныш жүрші, тыныш. Мына микроволновка салып ерітіп жіберемін қазір. Как раз сен сияқтысың ғой ішіне. Салып жіберейін ба әлде үстімнен? А? Салып жіберейін ба? Әй, салып жіберейін ба? Ей. Ашағын кесіп аламын қазір, е. Е, бергіші айтпақшы. Дәлін жоқ кезде пісіріп жіберейін. Папаң жоқ кезде пісіртейінші сені берге. Айтып жүресің ертең. Айшоқ көкем пісірткен мен. Ке. Келе. Бері кел. Жынды ма анау? Бері кел, бері. Шеш бұнда. Жасың екіге толған, әлі пісірілмегенсің ба? Жүресің ертең нуб сияқты, 8 жасында. Тұр, е, шық. Унитаздың ішіне кіріп кеткен несі? Жынды, шық дес. Мә, мынаны бір. Кел, кір мына душқа. Су толтырып берейін, мына шық. Так, Бұл- стоп, өз Мен размеріме әкеме- қайтып келдім, дауысын қаттырып кетіп қалады қой. Тұр тез, шық. Батып кетесің. Шық. Ойбай, ей, мынау. Жынсың ба, дәуіп кеткен несі? Чё там, мен, братишка? Фе, в смысле, братишка, бері келе. Эхе. Братишка, шай қойсай. Е, қалай сонда шай қойсай? Қой. Е, кете. Е, Дөлинге звондайыншы. Алло, алло. Алло, Алмат. Е, Ершат, не болды? ана балаң дәуіп кетті ғой сенің. Кішірейіп кетті қазір қайтадан. Мен біздің Білем. размер. Е, қайдан білесің, кешіресің мынау. Ауру ма балаң сенің? Келдім ғой. Е, кешір енді, ауру Көріп тұрмын ғой. болған. Кән, қай жақта, терезесің Мына ба? қасында жүгіріп жүрмін. Қасымда? Кән, жоқ қой қасымда, менің қасымда. Сенің балаң ғана размер. Менің 2 жас. сол ғой. Қалай сонда сол? Мен ғой. Пранк па? Әкел, күміс кнопканы қайтар маған, ал. Сындырып алдым оны. Тупой. Хорошо, что ойыншық күміс кнопка болды. Шыны төбеде тұр. Е, ойнамашы болды. Е, зәрем қалмады ғой. Дегенде қандай бала деп. Түсінбей қалдым. Паке. Логически ойнанбайсың ба? Кеше ДНК бәрі бірдей тұрды ғой. Е, принтерден шығарып алып алды ғой, былай смело. Сен айтпақ фотошоп бергенсің ғой, ешек. Чё там? Чё, как? Чё там? Түрім қараймын, анда тапсырмай жүгіріп жүріп. Ё-моё, Жүре ғой сен. тупой. Піштеген піштіп. Ё-моё. Киіміңді киіп кел бар. Қой, достар, короче, бәріңнаса лайктамасың. Давай, Давай. чмо. Құра. Братишка десем. Братишка десем, көке де деймін, а тоже міне.